Түзетілген макроболжам негізінде 2018 жылға арналған республикалық бюджет параметрлерінің болжамы нақтыланды. Кірістер трансферттерді есепке алмағанда 5,7 триллион теңге көлемінде бағаланады. Бұл бекітілген жоспарға қарағанда 190 миллиард теңгеге жоғары. Кірістер бойынша негізгі ұлғаю пайдалы қазбаларды өндіруге арналған салықтан және шикі мұнайға экспорттық кеден бажының түсімдерінен қамтамасыз етіледі. Ұлттық қордан кепілдендірілген трансферт бұрын бекітілген мөлшерде сақталды. Нысаналы трансфертте тарту қарастырылмаған. Бюджет тапшылығы 2017 жылғы бюджет қаражаттың қалдығын тартуды ескере отырып, жалпы ішкі өнімге қатысты 1,5% құрайды. Республикалық бюджет шығыстары бекітілген көлемге қарағанда 425 миллиард теңгеге ұлғайып, 9,6 триллион теңге көлемінде болжанып отыр. Ұлттық қорға түсімдер болжам бойынша 546 миллиард теңгеге ұлғаяды. 2018 жылдың аяғында 2,6 триллион теңгені құрайды. Нәтижесінде жыл соңына ұлттық қордың валюталық активтері 58,3 миллиард ақш доллары көлемінде болжанып отыр. Бұл жалпы ішкі өнімге қатысты 34,7% құрайды.